саламатсыздар құрметті оқушылар өткен сабағымызда жердің ішкі құрылысы мен затты құрамын өткен болатынбыз сонымен еске түсіріп өтейік жердің ішкі құрылысын атаңыздар жарайсыздар демек жердің ішкі құрылысын құрайды жер қыртысы мантия сыртқы ядро және ішкі ядыру. ал енді балалар келесі суретке назар аударамыз суреттен нені байқадыңдар өте жақсы суреттен таулардың түзілуі және литосфералық тақталарды көріп отырмыз иә балалар демек бүгін өтетін жаңа сабағымыз жердің тектоникалық құрылысы сабақтың мақсаты жердің тектоникалық құрылымы мен литосфералық плиталардың орналасуын картадан көрсетіп сипаттаңыз ал енді балалар алдымен тектоника деген сөзге анықтама береміз жер қыртысының құрылысын ондағы тектоникалық құрылымдарды және олардың орналасу даму заңдылықтарын зерттейтін геологияның бөлімі ал енді балалар литосфера дегеніміз бізге белгілі жердің тас қабатты екендігін білеміз литосфера жер қыртысы мен мантияның жоғарғы бөліктерін құрайды жер қыртысы құрылымдық ерекшеліктеріне қарай материктік жер қыртысы және де мұхиттық жер қыртысы болып екіге бөлінеді ғалымдардың болжамы бойынша ең алдымен мұхиттық жер қыртысы түзілген жердің ішкі күштерінің әсерінен жарылыстар бойымен магмалық жыныстар жер бетіне шыға отырып қалыңдап материктік жер қыртысын қалыптастырған геофизикалық деректерге сүйенетін болсақ материктік жер қыртысы мен мұхиттық жер қыртысы бір бірінен өте үлкен көлемде айырмашылық жасайды материктік жер қыртысы тұрақты платформаға және қозғалмалы геосинклинальдық бөліктерге бөлінеді шөгінді гранит базальт қабаттарынан тұрады ал мұхиттық жер қыртысы шөгінді және базальт қабатынан тұрады гранит қабаты кездеспейді әрбір материктің негізін жер қыртысының тегістелген салыстырмалы түрде тұрақты бөліктерін платформалар құрайды ал геосинклинальдар дегеніміз жер қыртысының қозғалмалы белдеулері тау жынысы қабаттарының жоғары қарай доғалана қатпарлануын антиклиналь деп атаймыз жер қабығы қабаттарының астау тәріздес ойыс болып қатпарлануы синклиналь деп аталады ал енді балалар жердің ішкі құрылысын қалай зерттейміз оның бірнеше әдісі бар мысалы жер бетіне төгілген лабаның құрамын зерттеу кейде терең ұңғымалар қазады алайда бұл әдісте де шектеу бар адамдар 12 шақырымнан тереңге аса алмады өйткені жер қойнауындағы температураның жоғарылығы сонша ешбір техника оның әсеріне шыдай алмайды яғни әрбір 100 метр тереңдікке түскен сайын температура 3 градусқа артады ал енді келесі әдістің бірі ең сенімді әдіс бұл жердің ішкі құрылысын сейсмикалық толқындардың көмегімен зерттеу әдісі әртүрлі жер сілкіністері барысында жер қойнауларында түрлі толқындар туындайды оларды сейсмикалық деп атайды литосфералық тақталар жер литосферасының мейлінше ауқымды бөліктері жердің литосфералық қабаты шамамен 15 микротақталарға және жеті ірі әрі дербес литосфералық тақталарға дараланған олар еуразиялық солтүстік америкалық оңтүстік америкалық африкалық антарктикалық үнді аустралиялық және де тынық мұхиттық тақталар бұл тақталардың әр қайсысы астеносфера бетімен көлбеу бағытта ұдайы жылжып отырады жекелеген литосфералық тақталардың көлбеу бағытта жылжу жылдамдығы орта есеппен жылына 25 5 сантиметрге дейін жететіндігі анықталған литосфералық тақталардың қозғалысы туралы болжамды алғаш рет неміс қалымы альфред бегенер ұсынған болатын ал енді балар, бүгінгі тақырып қаншалықты түсінікті болды оны анықтау үшін төмендегі тапсырмаларды ұсынамын бірінші тапсырма сурет бойынша литосфералық тақталарды анықтап мәліметті кестеге толтырыңдар санын көрсетіңдер суретті литосфера құрылымының картасымен салыстырыңдар және әр тақтаның атауын анықтаңдар тақталардың қайсысында екі ал қайсысында үш қабат бар келесі тапсырма суретті пайдалана отырып материктік және мұхиттық жер қыртысының басты айырмашылықтарын ажыратыңыздар оқушылар тапсырмаларды орындау барысында бағалау критерийлері және дескрипторлермен таныса отырып есте сақтаңыздар бекіту сұрақтары келесі сөйлемдердің қайсысы дұрыс ал қайсысы бұрыс екендігін көрсетіңіз гималай литосфералық плиталар бір бірінен алыстағанда пайда болды жер сілкінісі литосфералық плиталардың қақтығысу аймағында ғана болады литосфералық тақталардың көлбеу бағытта жылжу жылдамдығы орта есеппен жылына 5-10 сантиметрге дейін жететіндігі анықталған әрбір 100 метр тереңдеген сайын температура 3 градусқа артады мұхиттық жер қыртысында гранит қабаты болады мұхиттық жер қыртысы жұқа әрі тығыз үйге тапсырма жердің тектоникалық картасын пайдаланып кескін картаға литосфералық тақталар шегараларын белгілеңіздер қосымша интернет арқылы мына ресурстармен танысыңыздар балалар бүгінгі сабағымыз аяқталды сау болыңыздар